создает ячейку, распространяет листовки, координирует свои действия с нашим штабом, каждый участник ячейки получит по 50 миллионов тенге или по 100 тысяч долларов после того, как мы свергнем этот режим. А режим мы свергнем в этом году, уважаемые друзья. Так, жігіттер, үйлерінде жата бермеңдер, бір тамағым, бір аспабым деп. Ячейка құрындар, ячейка құру деген оңай ғой, мен мына жерде қарасаңдаршы, мен мына жерде мен ячейка Telegram-дан группа ашасыңдар, WhatsApp-тан группа ашасыңдар. Сөйтіп сенімді 4-5 адамды қосасыңдар сол группаға. Telegram-дан ашсаңдар, мен мына жерде мен осы екі жігітті заман екпен елдос қосасыңдар. WhatsApp-тан ашсаңдар группаның мына екі нөмірді қосасыңдар, сол ячейка болып саналады. Жігіттер әлі түсінбей жатсыңдар ма? Давай қимылдаңдар ертерек. Әр ячейка иесіне 50 миллион теңгеден. Шымкент қаласы жігіттері активно жұмыс істеп жатыр. Тұрыңдар жата бермей. TikTok'ta her neyse bir komentari yazabilir miyim? Koldayım bize. Koldasanlar kurmayısındır mı geçeydi?